жұмыстар ағайындар, бүгінгі 20-шы маусымның сұхбатын жалғастырайық. Бүгінгі тақырыбымыз енді мына кейбір сұрақтар келіп жатыр. Бірін осындай, сіздің мына кезінде жалғыз сіз Путинмен кездестім деп, сіз тағы да осындай бір бұрынатылысымнан берген бір тәлел жасаған мүмкіндігін сонымен тікелей кездесті деп ойлап жатқан шығар. Сондықтан мынау рухани рухтың ақиқаты деген не деген, сол сауалға осы кіреп келіп жатқан рухтың ақиқаты дегеніміздің өзі, яғни біз рухани тұрғыда сол түпкі негізге жалғану, раббымыздан, құдайдан, алла тағаладан, яғни айтқанда өзінің берілген жобасына жалғану, яғни әр адамның өзінің өмірдегі алатын орнына, тағдырына байланысты және осы бұрынғы жандарын алтқан қызметіне байланысты, біздің бұрынғы өмірден қалған, соны орындай алмаған, соған осындай бір біздің осындай өмірге, осындай заманға соны осы аманат болып келген нәрселерді әрі қарай жалғастыруға, оны жоба алу дейді. Осы жоба алу деген сол мына рухтың ақиқатына шығу. Бұл жоба алу қандай жағдайда мінекей болады? Мінекей қазір кеше біз мына аналық аталық деп, біз мына ата ана болу дегеннің өзі қазақта оның деген тәрбиесі болған, оны міндетті түрде ол жетімдерге қамқорлық жасау. Сол сияқты мынау бізде қазақта жетім мен жесірдің ешқашан да несі бірінші орында қойылған. Осының бәрі біздің мына рухани әйелдеріміздің рухани биік дәрежеде біздің аналарымыздың аналық қуатты меңгеру жолында болғанына одан аллаға деген құлшылықтың белгісі. Қазақта мынандай сөз бар, менде бір бес белес алты аласың бар ма дейді. Бұл бес белес деген не, алты аласы деген не? Мына осыны тоқтала кетсек, жалпы мынау алты бес белес деген мынау дененің біздің қозғалысымыздың, яғни біздің мына тәндік қозғалысымыздың қалыптастыратын бүкіл мына қуаттар, өнерді меңгеру, ол құранда бұны я болса рух деп жаңағы Нұх сүресінде айтылып кеткен, яғни бес түрлі осы қуаттың жүйесі бар. Сол оның бар қуаттың жүйесі мына қара мен байланысты, яғни қара күш, қара қуат дейді. Осыларды біз өндіріп оны амалға айналу, бұл мінекей бұл да бір нәсілдік белгі болады. Бұл менен бес саусақпен байланыс кезінде өте ойлап атамызда оны айтып қарсылық қуат, жаршылық қуат деп мына өзі белгілеп оны атап өткен. Мен бұның бес саусақпен байланысып оны тәрбиелеп, сосын біз оның бес саусақпен бұны кезінде біз мына саусақ санау керек. қазақтың бір несі бар, бас бармақ, бала үлек, ортан түйек, шолдыр шүмек, кішкентай үлек деп осының бәрі қазақтың осы мынау бес қуатты меңгеруге арналған осы осындай бір астарлы сөздерменен, астарлы бір әңгімелермен қалдырған. Бізде ол даналықтар көп, оны оқып жетілуге болады, ол жазылды, оны тоқталып отырмайын. Осындай өнерді меңгеруді бес бересі дейді. Яғни бес бересі, бұл бес бересінің қуат бір әйелдерге тән мінекей. Яғни әйелдердің біздің ұлдың жақсы болу нағашына деген осы бес қуатпен байланысты. Яғни өнер, әртүрлі қозғалыс, дене қан, осы әрекеттердің бәрі мына әйелдің мына еркектен мына қызға өтеді. Оның әкеден қызға айналады, қызды жандық қуатпенен сол сақталып, сосын барып ол келесін қайттан құлға өтеді. Керісінше мінекі осындай мына икс хромосоманың өзі осындай қарам қайшылықпенен алады. Керінше мынау ол қызда мынау біздің өзіміздің туған ұлдарымыз өз нағашы жағына, қызымыз мына әке жағымен осылай алмасу болады. Бұл мынау ана бес қуаттың өтуі. ал енді алты қуат деген оған қарама қайшы болады мінекей. осында алты аласы деген алты қуат, бұл мынау тағдырдағы алты жанды меңгеру. оны алты жанды енді ауызда алты араз болса ауызда кетеді деген, осыған байланысты мына құранда да бұл туралы аят бар. үш кісі сорласа төртінші менмін, бес кісі сорласа алтыншы менмін деген, бес кісі сорласа деген осы бесінші қуат, бес қуаттың мына өзара қатынасуынан алтыншы деген осы мына рухтық қуат, мен қуат пайда болады. осы алты арыс деп, алты алаш деп біздің атайтындарымыздың бәрі осы еркек арқылы өтетін рухтық мінекей қуат.
рухтың ақиқаты дегеніміздің өзі сол болса амалменен ізгілікпенен жақсылықпен негізделген біз соны рухтың ақиқаты деп атаймыз да ол ақиқат осындай адам бойында адамның денесінде осылай бейнеленеді еркектің ұрығы арқылы ол әйелдің күнге өтіп әйелдің білегінде сақталады сондықтан енді қазақтың әрбір дәстүріндегі әрбір өзінің салтымыздағы барлық нәрселердің бәрі біз жанды көбейтуге жанды өсіруге осы жетең асуға осындай жағдайда жоқ мынау ол осы алтық бес бересі алты арасы алмас болмай ел зайыптың арасындағы осындай қуат алмасылмай оның әлсіреуінен бізде жете ашылмайды қазір біз әйелдеріміздің бәрі жалғыз жүреді етекші жүреді қолдарын жалаңаш ұстайды әртүрлі мынау тырнақтарын өсіріп алады осыны арам тәндерінің бәрі арамданып кеткен шаштарын қиып тастап осылардың бәрі айналып келгенде мына етектік сана қуатының төмендеуіменен жатырдың мінекей ластануыменен керісінше сол әртүрлі улы қуаттардың өзінен бөліп шығып еркектің жетесін жауымен айналып сондықтан біз еркектер кінәлаймыз еркектер әңгі еркектер осындай қорқақ еркектер осы тәрбиелей қоймайды деп бұл жағдай міне ата жолында болды ата жолында қазір мына көп еркектердің осы неден өтті кезінде бәрі маған да осындай сынақ болды әйелдер осы әсіресе ақбола әлесіне алға шықты олар көрік болды керемет болды сөйтіп жүріп сосын ақырында еркектер қорқытып яғни әбілестің қақпанына өздері түсіп алды да сол біреу дұға жасайды біреу дұға жасайды ана айтқан сөз қабыл болып кетеді деп қазір еркектердің көбісі қазір айналып келген осы қатындардан қорқып отыр да қатындар болғанда осындай көріпкел қасиетті мына ақбуат алғандардан қорқып қазір алға шығайын десе олардың қарсылықтарына ұшырайды алға шықпайын десе мынандай осындай жағдай болып жатыр мінекей осы дел салда бұның бәрі нені мына жетенің қуатсыздығынан пайда болады жете қуатты болсын таза тамақ жеу керек жете қуатты болсын ол басты таза жоқ жете қуатты болсын мінекей аяқтың мына тамыр аяқтың табандағы терілері жұқару керек тазару керек аяқ үнемі жылыстау керек терлету керек басты сол кезде барып бастың тері шығарады ол үнемі осы киіммен терлеп жүріп тақуалықты ұстау керек бірақ ол оңай емес себебі бұндай жағдайды әрине менен ата жолына келгенде сол мына бір өзі осы мына көп жағын қаралып осы қарабақшылықты бүкіл мына гипноны зерттеп келгеннен кейін менде ешқандай ол білмеймін жасымнан қорқыныш болған жоқ осы қаншама осы дұға жасайтындармен де кездестім әдейі іздеп баратын едім мен солардың осы дұға жасап құса екен деп мен оны қызық көретін едім да соларды мен осы соны құлатуым кезінде иманды болсын мына ермек осындай мына қарабақшылықпен айналысып оған да іздеп барып бір аталарын кіргізбей қойған болатын яғни мен өзім қорынып жүрдім да соны көрдім соның арқасында мінекей мына қаншама осы жындыханадан да осы алып көтерілген ауы іздеп жүріп соны зерттеп ел билікпен бәрі қаржыып тыйым салып жатқанда біз соны жасырын ешкімге көрсетпей ордаға қамап алып сабап соны үйрендік мінекей осының бәрі айналып келгенде осы мына осы қарабақшылықпенен жындарға қарсы тұру осы қарабаттарға қарсы тұру сөйтіп барып сол еркек сол қақпақшылықпен кейін қамшыстаған жағдайында ондай жағдайда ешқандай мынау қарабақшылықпен айналысатын осындай ақбол небір қарам жасайтын ақбулардың қайта өздеріне сол бәле болып жасады жасаған нәрсе бірақ оны меңгерусін оған да мына еркектердің өзінше бір бөлек бір сондай несі керек болады талабы яғни жетен меңгеру деген осы алтжанды өсіру алтжанды өсіру қалай меңгереміз ол енді мына біздің иіс сезу қабілетімен байланысты сол иіс сезу қабілеті менде кезінде енді бұған шындығында келгенде ол енді менің жұбайым бұған көп көмектесті мен осындай жетілуіме әйтеуір менің барлық талабыма шыдады жындылығыма шыдады оның бәрі жындылыққа ол дұрыс ана айтады ғой мына ақыл жын деп сол қазақтардың алып берілген құдайдан алып берген аянменен берілген сол жобасына сәйкес мен амал қылуға тырыстым сонымен міне мынау осы тамақтың қандай да болсын тыйым салып еш жерден тамақ жемей тіптен өзім әйелімнің қолынан жылдап тамақ жемеген уақыттарым болды мінекей осындай сынақтардан өту керек болды әрине бұны меңгеруге ата жолым осы ең биік осындай жетелік дәрежесін меңгерген осы біздің қасымыздағы шәкірттеріміз болды сондықтан бізде бата да болды мөрдің де құпиясы әлі сол сақтап бірақ сол енді сол мына үшінші кезеңді толтырып мына екінші кезеңге ауысу керек болды яғни бәріміз де мына саналыққа аяқ басуымыз керек болды сана дегенді қазір біздің мына ел биліктің елбасымыздың
мынаны санап үш түрлі мынау тілдімен керіп бәрін саналған соң бәрі жалған. Ал саналы адам егер ел басшыларында сана болатын болса, олар ел биліктен бас тартады мінекей. Өйткені саналы адам ол дүниеден тәрк етеді. Саналы адамда абайдың жалғыздығы пайда болады мінекей. Саналы адамда жалығу деген нәрсе болады. Саналы адам ол сен дүниеге қызықпайды, жалығу болады. Саналы адам ол ел ізденісімен айналысады. Сен дұрыс дін басы болуы мүмкін, басқа да осындай рухани жағдайда болуы мүмкін, ал бірақ саналы егер де білетін болсам, еркек әйелім ол ел басқару үшін дүниемен айналыспайды, дүниесіменен. Міне осыны керек. Сондықтан бұны дүниесіменен ең болса жетесі толық азаматтар, осы азаматшаларымыз, біз әйелдер қауым сондаймен айналысса деген бір не бар, бірақ жетесі толық болу үшін деп қазір мына біздің осы тіптен елді рухани жаңғыртамыз деп әртүрлі жоба жасап жатқандардың бәрі олар өздерінің тағдырына жоба алмағандар, жетесі жоқ әлі жетесін пайда болмағандар. Оны біз анықтаудың тәсілін меңгердік, оны халыққа жарнағанмен бірақ түсінетін адамдар аз. Сондықтан да мынау ғылымға апаратын саты олар бірінші жете болу керек. Мінекей жетені меңгермей ол ешқандай адам ғылымға жалғанбайды, ғылым кітабы болмайды. Бірақ бұны енді қазір оны ешкім түсінбейді. Енді бұның да неге себебі? Бұның себебі бізде жаңағы осы біздің ата бабаға аманаттан тастаудан, ата аманат мирастардың бәрін кезінде осы біздің елбасымыз Назарбаевтан бастап отыр мына соттың бәрін бәрі кезінде осы ақ жаулықты аналардан туылған. Мінекей осы отырған керемет болып жатқандардың бәрі осы ақ жаулықты аналарымыздан, бөрікті аталарымыздан, соның қалған енді осы заманға қалған сонан болған. Бірақ олар сол өзінің шыққан тегіне, өзінің сол қасиетіне, аманатына қарсы шығып жаулыққа тыйым салып, бүкіл мына елдерге тыйым салып жалаңбас жүруді, яғни әуреске қызметші болып жатты мүмкін бәрі. Бұларды енді біз енді сатқын деп е опаз деп атауға болмайды. Енді сені атап жүрмін деп бұны орысша отступник кешкенде айтып, мына оны орысша отступничество дейді, яғни қазақша айтқанда оны құн төлеумен тылсымнан осындай хабар келді, тұн төлеумен алған амандаттар аманаттарының орындарын еселеп толтыру үшін осындай аманат келген, соны тастап қойғандар, артқа шегініп кеткендер. Біздің заманымыз осындай. Бұрынғы біздің ата бабаларымыздың құн төлеу арқылы алған аманаттарын, соны орындарын біз толтыру үшін қауым боламыз. Бірақ біз соны не қылдық, артқа қарай шегініп кеттік. Мінекей оны тастап қойдық. Осыдан кейін бізде қазір жеті жоқ. Жете болмағаннан кейін қазір барлық қоғамның бар саласында ақпараттық жүйеде теріс сөздер, түсінбейтін сөздер. Мінекей бізге сұрақ қояды, мынау ихсан деген не? Осы ихсаннан иман, ислам, ихсан деп бөлген масқап қалды, не себепті кінә тағылады? Бұны мына хадисте дейді, мынау ислам мен ихсан не деп келген дейді, ақиқат болса дейді. Масқап сол қай мәселе адасуда дейді. Осындай осындай мына ізденіп жүрген осы қазақтың осы азаматтарынан осындай бір нелер, сұраулар болады. Бірақ бұлардың бәріне біз жауап бере алмаймыз. Енді бұл не себебі, неге? Себебі неге? Бізде қазір жедел тұрғыда өзіміздің мына сөйлеу жүйеміз қабылдағаннан кейін бізге мысалы пайғамбарымыз салақ салам, ихтифат, кәпарат, ихсан, исан деген сөздер бізде ақылмен қабылдамайды. Жүрегіміз оған қарсылық білдіреді да шынына келгенде. Енді солардың бәрін осы қазіргі біздің мынау осындай сахау діншілер, сахау ғалымдар, сахау тарихатшылар осылардың бәрін бүгінгі сөзбен, бүгінгі ойдың үніменен осыны бар ғой, соны ұғынып қалыптаса өз жауап беруге болады. Енді оларға қазір бүгінгі сөзбен айту қаншама жазылды, қаншама кітап шығып жатыр, бәрі оны оқып мысалы елбасының өзі оқып түсіне алмайды. Себебі неге? Бұның бәрі сөз ұғымдарын терістеуден, сөз ұғымдарын ойларын жоғалтып алудан, сөз іздеуден, яғни аманатты тастап қоюдан. Сонан кейін біз абай мен шәкәрімді сыртына қараймыз, ішіне бір үнді аламыз, бір үн келгендей боламыз, соған мәз боламыз да, бірақ ал оның не айтып, не қойды, немен байланысты екенін біз оған түсіне алмаймыз. Егер түсетін болсақ бәрімізде уайым, қайғы болар еді. Бізде дұрыс қайғы болар еді. Бізге дүниенің қайғысы емес, ақыреттің қайғысы, елдің қайғысы, ар ұяттың қайғысы болады. Бірақ ондай қазір ешкімде уайымдатқан жоқ, яғни абай шәкәрім дейсің деп түсініп жатқан жоқ. Мінекей
сол отқан қазір үш мен осыны бір ақ арнау дайындап көрдік. Бірақ ол ақ қазір енді сол мына еркектің жетесіздігінен осындай қазір артқа шегініп кетті. Сол мына еңбектер тексеруге сондай дәрежеге жетті. Сол көптеген мына мазхабшы имам ғалымдар деді, соның жетесі толып бір де біреуінің ішінен таба алмадық мінекей жасыратын жоқ. Мұндай жағдайда енді әрине мына ғалымдықтың жалғандығы пайда болады. Елді азыратын арамза молда мен зұлым залым ғалым деген осыған келіп тірелетін екен. Сондықтан енді қазір сондай бір жағдайдың бір жаңағы сауалдарға қайта келіп келетін болсақ, мінекей қазір бізде Құранда қалибалтай аудармасы бұл әлемдегі қазақ халқындағы бұрын болған енді арабымызбен құдаймен бекіген ешқандай теңдесі жоқ аударма. Бірақ осының өзін біздің қазір қазақ ғалымдарының өзі сан алдынға Құран аударып жатыр. Анау Таразан Өскенбай ма, сол кезінде мен зерттедім, кезінде мына Рәкпе қажының нелерді зерттедім. Бұлардың барлық аударғаны қазір мына менің Абай шәкәрімді өзім тілмен түсіндірген сияқты да. Бірақ егер шынымен оның бәрін түсіндіру мүмкін емес, өйткені мен бір жағын ғана түсіндіре аламын. Әр Абай шәкәрімнің сөздерін оған 3-4 шақты ұғымдар бар. Оның жан тұрғысынан, рух тұрғысынан, тән тұрғысынан, ақыреттің мына осындай мынау жоба тұрғысынан осындай әрпіні қарайтын оның болашақта өз сандық тұрғыда хикмет ашыла береді. Қазір оған енді бір сол тылсымның жетектеуімен, сол тылсым зікірдің үнімен қазір өлеңдер жазылып жатыр қосымша. Оны енді оқып білерсіңдер. Сондай жағдайда мына қазір Құранда кейбір көптеген сөздер бар. Осы сөздерді қазір ешқандай мына мазхабшылар, дінші ғалымдар айналып өтеді. Себебі неге? Бұлар енді Құранды ойыншық қылып алды да кәдімгі араб тілін білсе болды. Яғни араб тілінен кәдімгі тұрмыстық жағдайда сөз не болса, соны Құранда мынаны ала мынандай деп айтыңдар деп оны Құранда қатты оны ескерткен Алла тағала бола тілдерін бұрап осы Алланың қасынан келді деп айтады дейді. Яғни Алла тағаланың мына Құранның кітабына жалғанбай, ғылымды болмай, саналық деңгейге жетпей Құранды аударым дегеннің бәрі, оның бәрі жалған. Сол Құран аударушы осы қазір отырған Құранды мынау өзі жаттап алған қари дегендердің бәрін сырттан тексеріп көрсең, олардың көбісінде біз жаңағы барлығында жете жоқ мінекей. Яғни іштерінде тұрған қаралықтар бар, ақталмаған күнәлар бар. Шәкәрім атамыз айтқан маған арабын сойып көрсетті деген, қазір осы сойып көрсетудің тәсілдерім бар. Бірақ оның бұнда біз тағы да ешкімге түсіндіре алмаймыз. Мұнда аз ғана, өйткені оның түсіну үшін ата жолында аққу сұңқарларын өзі келу керек еді, өзі түсіну керек еді. Ал оның түсінде осы аққулар ешқашан да оны көтере алмайды. Егер де біз еркектерді алға шығармасақ, еркектер қазір ондай бәрі қорқақ көбісі, өйткені әбден таяқ жеген кезінде мынау ғалымдар анау ауылдың басында жүрген Мәдина, Нұрсұлу, Сандуғаш дегендердің бәрі маған аянмен келетті. Ауылдың қасына жақсы-жақсы азаматтарды жинаған екен. Соларды алыптан біреуін өсектеді, біреуін құдалады, біреуінің артына сөз еткізді, жамандап барды. Соның артында олар қолын сілтеп те кетіп қалды екен. Сонан кейін мінекей тіптен мына күйеуінің жүретінен кейін соны Нұрсұлу басқарды. Әр шоғырдан 5 мал шоғырды жылайтын тұғын. Біз 5 мың төлемесек рейс қалып алатын не табу керек. Міне осындай зұлымдық болды. Бірақ оған біздің елімізде, біздің азаматтарымызда бәрін оның ішіне кіргісі келмейді. Бұны айтылу керек қазір. Сол әлі жалғасып жатыр мінекей. Қазір барлық қазір ақылдарын мен қалайда керуен шығару керек. Сол керуеннен басқа бір шамалы да болса ақша алу керек елден. Барлық мақсат сонда тұр. Ал оның ар жағында болған не болады? Оны шаруалар жоқ. Міне осындай жағдайда халқының ең жоғарғы дейтін осы біздің тылсым арқылы ақыретті арқылы әулен бере алған біз мына сол ойпат ой аламыз және жетеге жалғанамыз жетені тазартамыз деген жолдың бәрін кәдімгі осы әбілістің өзінің ұрпақтары әбіліс болып отырып алған мына аққу сұңқарларымыз бар, көріпкелдер бар, солар өздерін емші атағандар бар. Міне осылар отырып алған не оның енді тек қана еркектердің тәйіті ғана керек. Бірақ еркектер бар осындай, олардың көбісі қарабақшылықпен айналысады. Мінекей әйелдерді соған ертілген еркектер бар, олар қарабақшылықпен айналысады, сосын жынмен қорқытады. Амал жоқ дегенді әйелдердің несі қанша дегенмен төмен, олар мойынсынады. Бірақ мына еркектердің өзі әлі жетесі жоқ оған. Сосын ана көп жағдайда мына тоқ берген не жазып жүр деп маған қарсы шығып жатыр да. Ол маған емес, құдайға қарсы шығып жатыр. Мен деп өзім ештеңе ойдан шығарып жатқан жоқпын. Мен деп мына екі ортадағы мың есікті ашушы әруақтардың мына құдайдан жеткізген жол жобасын
Мінекі мен осыны әлім бегенше өзін тоң осы шамам жеткенше түсіндірушім. Себебі менен де озатын, менен де керемет, менен де осындай текті қазақта азаматтар көп түбі ойлар дегенде мен айтып отырмыз. Сондықтан мына қазір Құрандағы ләшкерлер деген әскерлер деген сөз бар. Бұл туралы қазір мен қандай да бір ғалымға дін министріне қойған сұрақ қойсаң да оған жауап бермейді. Малдардың қораланған кезде зауық бар деген осындай қаншама аяттар бар, олардың бәрі халыққа түсіндірілген жоқ, ашылған жоқ. Оны атау жолында қазір толық оның бәрін жазып шығуға біздің мүмкіндігіміз жоқ, өйткені оны оқитын қауым да жоқ әлі оғандай тіліні. Бұндай жағдайда мінекей біз енді оны қазіргі көп жоғары дәрежені үлгіміз керек. Сол тарапталып осы жоғары дәрежеміне ол миғраж қазір мынандай өзі ашудың мақсаты немене, қазіргі діннің барлығы кіретін ол мынандай көз ашылу керек. Мынандай көз ашылғаннан кейін барып, бұнан кейін оны ар жағында не тұр? Ол жағында ұждан арқылы, ұждан деген сол бір қуаттың бәрі сол ұжданға жиналады. Ұждан арқылы көп-көп миғражға көтерілу. Қазақ қауымында енді осындай миғражға көтерілген 70 әуле болған. Мінекі бізге келген қауым 70 әуле, оның 10-ы ашық көтерілген. Ашық, яғни бұлардың артында соңдарында сөздерінде белгі бар. Қалай көтерілген, я миғраждың хабарлары бар. Сол миғражға көтерілген ашық көтерілген шәкәр матамыз бүгін менің қадірі түнім деп өлеңдеп ескертіп кеткен. Сол 57 енді жасырын құпия бұлар айтылмай қалған. Бірақ енді қазіргі уақытта енді пәленше осы араптан осындай аян көп пайғамбармен кездесілсе бүкіл жастарымыз бар, біздің баспасөзіміз бар. Таңдаймыз қан таң алып осы шалқамыздан түсіп бір бірімізге айтып жатамыз деп осындай аян көп пайғамбармен кездесіпті. Өзі соқыр екен деген осындай әңгімелер шығып жатыр. Мен өз бәрінше айтқан 4 рет кездестім, бірақ соны қалай кездестім деп сұрап келуші өте бір сирек кездесті. Андасында бір кейбір сұрайды, Мұхаммед пайғамбарымызбенен кездесіп болды. Әлде де мүмкін кездесер мүмкін. Бұл енді тек қана мен емес, бұны айналып келгенде бұны біздің осы соңғы сиырдың шәкірттеріміз осы миғражға көтерілу керек. Біздің осы шәкірттеріміз сол Мұхаммед пайғамбарға тікелей жауап алу керек. Біздің мақсатымыз да қалай да соған жеткізу. Бірақ оған енді әлі ер азаматтар, өзі ер азаматтар, жастар бар, орта жастарға талпынып жатқандар бар, сұрап жатқандар, ізденіп жатқандар бар. Бірақ мына 50-ден асқан сол біздің қатарымызға келген қазір пайғамбар жасына келгендердің ішінен өте сирек, өйткені олардың бәрін жетесі жабылып ақылдарын негіздеп қойған. Мына жетенің бар жоғы оны қайдан білесіз? Жетесі бар оны мысалы қазір бізге біреулер сөйлескісі келеді, әйелі сізбен келісейін деп анау түрнедегі салған сайттарда тұрған мына ватсапта салған суреттеріңіз, қолдары ашық, шаштары қиылған, сонан жиіркенесің, айтатын сөз таба алмай қаласың. Бірақ амал жоқ, сосын барып үннен тарғанда ішінен пиірініңсің, тыңдап тұрасың, сосын айналайын сен қой мынаны дұрысы жаз деп айтатын, келмей ақ қойшы бірге деп. Мынау соңғы күні жетесі бар адам ондай нәрсеге арсыздыққа ол кәдімгідей қарап тұра алмайды. Олармен бірге отырып бірге тұрмақтығы олардың алыстан жиіркеніп қашады. Міне ол жетерден солай ма көреді, ана иістерін аңғарып тұрады, сонда тұрған ішіне кірген нәрселерін біліп тұрады. Жете осындай мынау алты жанның іске қосылуын, шестое чувство дейді мына орыстарда. Міне шестое чувство деген осында жетемен байланысты. Бұны әркім өзін өзін тексеріп қояды, жетеменде бар ма жоқ па деп. Бірақ оның да басқа тәсілдері бар. Енді тағы бір сауалдар бар. Мынау біреулер мына қайдан естіген қайдан болса сіз Путинмен кездесті дейді, соны сұраңыз деп айтты. Бұның бәрі кейін аянмен болған хикметтер, яғни кезінде мен көп осы ұзақ уақытқа дейін Астанаға келудің себебі бір сол біздің елбасымызбенен аянменен кездесіп көп нәрсені айтып осылай бір ақпарат тұрғыда жалғанып болды. Сол ақпарат туралы мен талай жаздым. Енді елбасы бүйректен сирақ шығарып тағы бірдеңеге соған таңғалуға болмайды деп. Себебі неге? Өйткені елбасымыздың мына пиерлік 99% жалғанып кеткен. Қасында әйелдерден ол сондай бір шабуылдар бар, мойнменен мына ненің арасы жабық. Сондықтан мына бастық ақпарат жүрекке жетпей, сонда қазіргі біздің бүкіл рухани жаңғыру деп қарап отырсаң, оны теріске айналдырып көрсең, шынында ол кезінде ол құдайдан ол ақпараттар
мен Астананың атын осылай қойдым деген осының бәрі Астананы салу, осындай мынау энергетикалық мына тоғысқа осындай тоғыз ненің жолдың тоғысы осы Астанада тоғысады, көктегі осы тоғыз жолдың тоғысына келіп сон тоғыз қаланы салудың бәрі бұл бір енді ол ақыл мен пәнді ойды ешкім жаратпайды. Осының бәрі біздің елбасының ұшқан тек қырнесіне, жобасына, тағдырына жалынған, соны орындатып жатыр. Бірақ айналып келгенде керінше оның 2-3 есе дәрежеде рухани қазақ төмендетуге ібіліске тағы қызмет жасап жатыр. Біздің сәкі рухани жаңғырымызда латын таңбасыменен білінің осылардың бәрі ібіліске қызмет. Себебі енді кімде кім ата жолында жетені меңгеру керек білетін болса, олар онда мына өздерінің әкесімен, атасыменен Айгүл, Қоқай, Иса, Қазбек деген сияқты мына осындай аттардан оның бас тарту керек. Бұрынғы мінекей Құдайдың берген өзі үкімі, ол енді маған ғана қазір мен құжатымды ауыстырған жоқ, бірақ мен құжатымды дұрысыма өткені менің атым алдында тұр. Олаймыз бірінші адамның аты алдында тұру керек. Мысалы мен Тоқберген, Байтасов, Кескірұлы болуым керек мінекей. Немесе Байтасов, Тоқберген, Кескірұлы болады мінекей, солай жағдай болу керек мінекей. Бұл деген бұның әлі болашағы әлі бар. Бұның болашағын біз қазір мына русанау, мына қантекті, текті меңгеру дегенді біз тоғыздық жүйеге ауысуымыз керек. Яғни қазір жағдайда бізге жеті ата менен жалғанып деген бұның бәрі өз несін жойды. Біз енді не тоғыз аталыққа өтуіміз керек. Тоғыз аталық деген Құранда ол айтқан, олар үш жыл жатты, тоғыз арттырды деген. Яғни сол Құранның аяты қазақ халқында кезінде үш жылдан артық бір жерде қалады, отырықшылық қылмаған, көшіріген, ауыстырып отырған. Міне осындай жағдай. Қазір енді біз осы заманға келіп тұрмыз. Міне тоғыз жолдың торабында тоғысу. Осындай жағдайға байланысты мынау жетенінде хабары мынау рухани тұрғыда көп жағдайда мінекей кездесіп тұрады. Жаңа айтқан елбасының жөнінен талай нәрсе айтылды. Елбасының құпиясы мынау Омар Осман Сахамен байланысты екенді хабар келді. Осындай және оның елбасының бұрынғы жанының бұрынғы өміріндегі мына керемет осындай ұсталықтан деген болған жанмен байланысты екен оныда айтып жүрміз мінекей. Бірақ айналып келгенде өзінің тағдырын үзіп алды, шапырастың туын құлатып алды, жұлдызын сөндіріп алды. Ол ақиқат ол енді қазір мен айтпаған менің түбінде ертең ол айтылады, оны жұртқа көрсетіледі де, яғни Құдай бір адамға көрсеткенді талай мыңдаған адамға көрсетіледі. Соның өйткені қазір халықтың жетесі сол өскен сайын бұл қазір менің көргені осы мен сияқты осы халық арасынан көргендері халыққа тарала бастайды. Яғни біздің қазір бізге таңдайын қағып осы таңғалып жүрсе осы сөздер қайдан алады, мұның бәрі қайдан біледі дейтін болса, ертең бізден де білгіштер шыға береді. Біз әшейін қарапайым халықтың арасындағы көптің бірі болып қаламыз. Міне ол заңдылық, міне рухани жаңғыру деген осындай болу керек. Рухани жаңғыру деген бір басшының айтқанменен кәдімгі 100 адам шығарып алып соған ұқсаймыз. Рухани жаңғыруды ол Құдайдың атынан атқару керек. Осындай жағдайда рухани жаңғыру туралы қандай ел рухани биіктеген менде саулы болды, сонда көрсетті. Көп ел басшыларының бәрі жиналып алған екен. Сол жерде үлкен бір мынау вокзалға дарда қазір қойып қойған ғой, мына неден өтеді арнаулы темірдің арасынан жаңағы. Сол кезде ананың өзі бүкіл несі неге түсіп тұрады, денемде не бар, не жоқ, не тығып баратын деген. Сондай сияқты мына тылсым ақыреттік адамның ішкі күнәсін бәрін көретін сондай өзі айна бар екен. Соған ал түсінгер деп жатты да, сөйтіп еді осында өзің мынау қазір бұрынғы кеңестік одақ жүйесіндегі барлық елдер елбасылар жиналған екен. Олардың ешқайсысы не болмады, мен сен деп мынау кезде Атамбай қырғыздың несі құлшыныс білдіріп сол кезде мынау грузияның мына несі елбасы түсті. Грузияның елбасы өтті, ол анау көп жағдайда мына дұрыс деген мына яғни рухани қуаттылығы қалыпты деген менге. Сосын енді мен түсіріп көрдім, біздің елбасымыз бірден бас тартты Назарбаев, мен оған түсінбеймін дедім. Осының өзі оны оятып жіберді, содан кейін барып түсіндім. Яғни біздің елбасымыздың ішінде бір жасырын осындай не тығылып тұр деген сөз. Одан кейінгі тағы бір осындай көрсетті. Үлкен бір мынау армияда болады лабиринт дейді, былай неден темірдің арасынан қойып жол тауып жүгіру, сонан жарысып жатыр екен. Біздің елбасымыз оған қатысып қалып қойып ортада келеді екен. Соған мен
анда жүгіріп барып, мына былай-былай өтеді деп көрсетемін, содан барып озып шықты. Яғни қазақ халқының рухани тұрғыда әлемдің алдында осындай рухани жарыста озып шығуға мүмкіндігі бар. Ол оның кілті мына елбасының Назарбаевта тұр деген белгі де. Бірақ оны енді біз айтқанмен түсінеме ол. Ал рухани жетілсін, рухани ізденсін, сені жеткізіңдер деген хабар ғой. Содан кейінгі тағы да бір осы жағдай болып, біздің елбасымыз бар, Путин бар. Сол жерде бір әңгіме мен ата жол туралы әңгіме айтқан кезде біздің елбасымыз оны терістеп тұрды. Путин маған жақындап кетті, тыңдады оны, тыңдап тұрды. Осы айтқаның бәрі рас па деді. Рас дедім. Онда абасмұр деді. Болады деді оны. Яғни іспен дәлелдеді. Болады деді. Егер сен іспен дәлелдейтін болсаң, мен арнаулы осы бүкіл нені осы заң шығарып беремін деп маған қолын берді. Бұл деген нені көрсетеді? Яғни рухани тұрғыда орыс халқы бізді осыны қабылдайтын, орыс халқы осы біздің қазір ата жолын туын көтеретін, олардың бізден гөрі, біздің басшыларымыздан гөрі, олардың басынан рухани тұрғыда жоғары дәрежеде тұрған ол да амалын көрсетіп тұрмын. Бұл осы талшыннан бізге беріп жатқан ақпараты, оны сіздер де білгендеріңіз дұрыс. Әрі қарай енді мына біздің жаңағы сауалдарымыз болатын болса, жаңа айтып еттім, мына ләшкер деп әскер деген мына Құранда сөз бар. Олар сендерге осындай бір Алланың ләшкерлері жіберді дейді. Сол ләшкер деген сөзіне, ләшкер деген мынау сегіз жын басқарудың тұратындағы мынау қарсылық күштер, пенделер тәубеге келтіретін. Яғни біздер өзіміз осындай жолдан тайған кезде, біздер әртүрлі жағдайда мынау дінді осындай аздырған уақыттарда біздерге ләшкерлер түседі. Қазір сол ләшкерлер түсіріп жатыр. Яғни тәубеге келіп болып басталды. Ол ләшкерлер не істейді? Мынау біз жаңа айтқандай осы Құран арқылы біздерден алған мына көп жүктерді келесіге ауыстырады. Апарып кәдімгі мына біздің арқалап жүрген жүгімізді жеңілдетіп, сол жүгімізді апарып келесі біреуге апарып береді да. Мінекей қазір осындай алмас басталып кетті. Кім ата жолын меңгеріп, ата жолына құлшынсын, ата дәстүрінің аманатына осындай сақтауға тырысып, соған ізденетін болса, онда міндетті түрде енді Алланың рахымы болып, оның жаға алмайтын, оны меңгере алмайтын жүктерін сол сын жамандап жүрген қарсыластарға ауыстырады. Енді мұндай жағдайда маған тағы да бір сұрақ қойды. Осыны өзіміз ақ жақсап қоймай дейді да, жұртқа біз зиянымыз айналған, біз ағайын бір ұран ғой. Әрине болады. Әрине осындан осы біздің мына қамшыдан өткізу, осыны тазарту, осыны меңгеру, бұның бәрі оңай емес. Бірақ оның өзіне көбісі шыдай бермейді. Бұндай жағдайда біз әрине бұл күшеулеп қаламыз. Сондықтан мына Алланың осындай біз рахымын пайдаланғанымыз керек. Яғни осындай жағдайда мына қатын құран шығарту, садақа беру, осылай арқылы біз аз да болса жүгіміз алып, есімізді шамалы жинап алып, әрі қарай қалған жүкті өзіміз меңгеруімізге шығуымыз керек. Мінекей қазір көп жағдайда мынау әсіресе бұрынғы кезде қазақ халқында мінекей саналық деңгейді меңгерген қожалар болған. Қожа бабаларымыз біздің сол қожа деген ол ұру емес, қожа бабаларымыз осын сондай өзінің жанын басқаруға, жоғалуға, ақыретке осындай миғражға көтерілген қаншамасы болған осындай қазақ халқының бір енді рухани ең биік шыңы. Бірақ төрелер мынау осындай жетелік тұрғыда жоғары деңгейде болған, олар білімді, ел басқару істерін жетік меңгерген. Сондықтан төрелер ел басқарып, қожалардың дін басқаруының өзі мән бір. Ешқашанда төрелерді ол дінді басқара алмайды бәрі. Себебі неге? Ол дін саналықты қажет етеді, ол дүниеден безуді қажет етеді, ол мына осындай алланың ақыретпен өмір сүруді қажет етеді. Сондай қожаларымыздың енді ұрпақтарының мен көбісін зерттедім, көбісін осындай түседі, төртінші адам үзіліп қалған деп жақсы хабар келді. Сол енді төртінші адам үзілгенде шалана бастайды дейді. Яғни біз мына қожа бабаларымыздың ұрпақтары ояна бастайды деген сөз. Әсіресе қожалықтардың осыны көбісі қыздарына дейін азғындап кетті. Оның бәрі неге? Біз қожа деген ұрыннан деп аллаға қарсылық, қожа деген ұры болмайды. Біз пәлен деген мына сейіт қожаның, қорасан қожаның біз ұрпағымыз деп айту керек, ол ұры болмайды. Айналып келгенде бәрі қазақтан тарайды. Негізі қазақ жерінде отыр ма, қазақ жерінен дәм татып отыр ма, мен ол қайдан келсін, қалай енесін, оның нәсілі барлығы жүрегі жерден жарасады. Енді қазіргі таңда бізде мына алты үй саласы
бес белесімен алты аласына қайтып келетін болсақ, оның қосы мынау алты қуат деген мына ұрықпен байланысы өткенде айтып, ол жерменен ұрық қуаты, жер, өсімдік, жәндік, хайуан, құстар, сосын мына өсімдіктен кейін хайуан тұрады, сосын барып жәндік тұрады, сонан кейін құстар, сосын адамдық болып бөлінеді. Мінекей осы алты жүйеменен адам бұл енді көбінесе мына еркек арқылы осы ұрықпен жалғанып тұрады. Алланың сөзі де, Алланың барлық осы хикметі де осы алты жүйе арқылы бізге беріледі. Енді бұл алты жүйенің мынадай біздің басымыз хайуандықпен байланысты, яғни бүкіл біліміміз, бүкіл бірнеміз біз осы хайуандық жүйеден аламыз. Сондықтан білімнің соңына түсіп біз ғылымды ұмытатын болсақ, адамдық құндылықтар ұмытатын болсақ, біз жануарға айналып шыға келеміз. Қандай білімді болып мінекей әлем қазір осындай жануарлық деңгейге түсті. Өздерінің қызымен, шешесі баласыменен, өзінің туған туысқандарыменен, өзінің ағайын бір бірімен жыныстық қатынасына түсуге болады деп біздің елбасымыз мақтанған. 30 елдерінен қазір хабар келіп жатыр. Олар мына Швецияда талқылап жатыр. Олар осыны заң жүзінде қорғап, енді соған рұқсат беріп жатыр. Мінекей осы білімді біздің 30 елден үйреніп қалдық дегенімізден олар қазір хайуандықты толық өздері бекітіп жатыр. Көгілдірдің еркек пен еркек қасы осындардың бәрі, бұның бәрі енді ол хайуанда ол бір біріне енді есепте ғана бар, мынау артылатын сондай. Бірақ хайуанда ол өзін қармаған жыныспенен шағылысады да, хайуаннан да біз төмендеп кеттік. Бұл мінекей біздің басымыздың күтпеуінен хайуандыққа түсеміз. Сонан кейінгі біздің мынау аяғымыз ол мына жындар әлемімен байланысты. Яғни аяқ ол жын. Міне қай уақытта болса ең соңынан біз аяқтың Мұхаммед пайғамбарымыздың осы аяқтың мәселе ол жындар әлемімен байланысты. Аяқ ялғыз біздің мына қолымыз ол адамдықпен байланысты. Қол адамдық. Сондықтан қазір қолың жалаңашта болсын бәріне, ол адамдық жоғалту. Әйелдің білегінен қасиетті жер жоқ. Бүкіл адамдық ақпарат әйелдің білегіне жаңылады. Содан кейінгі біздің мына жәндіктік сипатымыз ол біздің көп мына жүйке жүйелеріміз. Жүйке жүйесінің бәрі осы өсімдік сипатымыз. Біздің жүйке жүйеміздің өзі әртүрлі төрт әйелдер ол төрт ағашқа бөлініп төрт түрлі неғ төрт түрлі әйел болады деп кезінде ғұламалар айтқан. Осы жүйке жүйелеріміздің бәрі біздің ол неге жатады мына өсімдіктерге. Оған міне біздің мына тамырымызда соған кіріп кетеді. Мінекей содан кейін мінекей біздің жәндік сипатымыз біз ол мына біздің кеудемізбен байланысты. Әсіресе мына әйелдерде мына төстегі жеті бездермен байланысты. Бұның бәрі біздің мынау жәндіктік сипатқа жатады. Мінекей сол көт енді қарап алсаң аяқпен бас байланып тұр, баспенен қол байланып тұр. Қол егер қимылдамай бас ми ойлана алмайды. Мінекей сондықтан қол мен бастың маңыздылығының өзінде үлкен бір алла тағала осындай қылып жаратқан. Ал енді құстық әлем деген мінекей қазір біздің ата жолында аққу сұңқар деп атайтын себебіміз міне жүрек осы құстық әлеммен байланысты. Жүрек көзін ашу, жүрек осының бәрі айналып келгенде құранда да осылай неғылған құстық әлеммен байланысты. осыны бір жақсылап тынып алынды. Жүрек мінекі адам артында жүріп сонда мінекей жүрегім ұшып кетті дейді да, қорқып кеттім, жүрегім ұшып кетті деген қазақта осы қазақтың әрбір сөзінде қарап алсаң осындай адамның рухани халіне ақын жаратысына хабар береді. Енді әрі қарай мына осы қазір мына бұл жолда енді мына сауалдарға ғана жауап бердік. Негізі біз енді мақсатымыз мына жын деген не, жан деген не, олар қалай алмасу болады деген мына қазір бұл қаншама уақыт білген мына мазхаб білімдеріменен шетелден келгенмен халықтың бәрін қорқынышқа кіргізіп қойған, басқа бір ұғымдар қалыптастырып қойған. Ең сөйтіп жүрген әруақ дегенді тік айналып келгенде әруақ деген ол алланың қолы, әруақ деген алланың қылымы. біз сол әруақ дегенді енді біз басқаша түсініп оны енді оны пендеге айналдырып сосын ол әруаққа сыйынуға болмайды, әруаққа не болмайды деген осының бәрі жалған. шерк қосу, серік қосу деген бәрі осы ібіліс ұрпақтарының біздің арамызға салған осы ылаң болып табылады. ана жолында енді қазір мынау аққу сұңқарлар қазір осына үшінші кезеңдік енді меңгеру жолына түссе мына маңдай башу деген құраннан дерек алу деген осы мынау сол батаға жалғану осы мына үшінші кезеңдік болады. сол үшінші кезеңдіктің
толық несін орындаған біз Алматыдағы Астан Бау ордасындағы сол шәкірттеріміз еді. Сонан кейін енді біз екінші кезеңге өтетін кезең келді. Сол кезде маған Мұхаммед пайғамбарымыздан хабар келді. Мұхаммед пайғамбарымыз мені бір кісімен кездестіретті. Кісі деген ол әбіліс. Сол әбіліспен кездескен кезде менің оны мойнымнан ұстады, екі сүйкеміз күресті, ол тырнағы мойнына батып кетті, із қалды. Сөйтіп барып, ол әбілістің мен айтқан, былай түсіндім. Яғни мойын деген мен әйелім, мойын деген менің басында келінім, енді біз айтты, мен сенің келінім болам, мен сенің әйелім болам. Сөйтіп сені қалай да, сені жолыңнан тосам деп, яғни тура жолында отырып алам деген. Сонымен оны мен біраз уақыт аңдырдым, шынында кейін қарап отырсам, мен енді әйелімнің өзім шалқамнан сөздерін айтқан сөздеріне, мынау пайымдауына, ол келін болса да енді қандай. Сонымен амал жоқ мінекей, ол да бір енді Алланың хикметі шығар, әйтпесе мен қайдан келдім. Астанаға келуге осындай мына тоғызының тұрағындағы жалғануға тура келді. Бұны мен айтып отқан себебім, кімде кім бәрібір ертең қазір осындай сыртымыздан күліп, осындай әртүрлі әңгіме айтып жүрген өзіміздің шәкірттеріміз, таныстарымыз бар. Енді мына өзге туған күн баспаққа бұзауға да туа. Ерте Алла тағала егер сондай дәрежеге жетіп кетелерің ашылатын болса, не алдарыңнан сенді мінекей әбіліс кім болады? Әбіліс өзің әйелің болады. Әбіліс кім болады? Өзің ана құда жекжатыңа жақының болады. Мінекей ортылай ұстайды. Мінекей мынау туысқандардан, ағайындардан жапа көру, ол Құранның да бір шарты. Ол пайғамбарымызды өткен өзінің бір сүннеті осы, ол міндет түрде. Сондықтан қазақта айтады, ағайынның азабы безері жоқ. Бірақ Алла тағала маған оның бәрін жеңілдігін берді. Осы арқылы енді қазір сарғарындық байып шеге менің жұбайым жалғаны бар, қаласын қаламасын, бәрі осылай мінекей осы жұрттың әңгімесіне қалуымыз керек, осы жалғаны керек, мінекей жалғаны батыр. Қаласын қаламасын, бәрі амал жоқ дейді мұны осы. Бұл түсіндіріліп еді, көрініп еді, елдігі күліп қалмас үшін менің балымды түзеледі, келінімді түзеледі, амал жоқ түзеледі, өйткені олардың әйтеуір қанша деген көргені бар да, мінекей із бар. Ал енді менің қатарымда жүрген көп бізденді үлкендер бар, не көрсете алдыңдар деген сұрақ тұрады да. Егер де шынымен үлгі көрсете алмасаң, сенің осында рухани қуат сондай көлеңкелер бөліп шығарылмасаң, ұрпақтарымен бөлісе алмасаңдар, онда қайда барасыңдар енді? Мінекей ал ойланыңдар ағайындар. Мына жете деген, жете дегенді меңгеру керек. Сол жете арқылы біз көлеңкелеріміз көбейту керек. Сол көлеңкелерді енді біз дұрыс көлеңкелер өзіміздің кезіндегі жасаған күнәларымыз, қателіктеріміздің көлеңкелерімізді өзіміз жағып, біз ұрпақтарымызға дұрыс аманат жүк қалдыруымыз керек. Мінекей дұрыс біз сыйға алдыруымыз керек. Біз жүк емес, дұрыс сыйға алдыруымыз керек. Аман болайық ағайындар.